Сондықтан да ұялмай күліп отыра беріңіздер. Жақсылап. Мынау енді күлетін кезде мен ана жігіттерге айтамын да, жолы болмай, бір қыздарда бір жолы болмай жүретін бір жігіттер болады ғой, жүсіп ұстап отырып қалған бір жігіттер болады ғой, рең басы отырып қалған. Сол кезде, осы кезде, мына осы күлетін концерттерге келген кезде, салау-салау қыздар менен салау-салау келіншектердің жанына отыруға тырысыңыз. Өйткені адам қатты күлгенде өзінен өзі айырылып қалады. Не болғанын білмей қалады, білесіңдер ғой. Сол кезде сізге шанс бар. Қатты күліп атқанда пайдаланып кетуге болады да сол кезде. Ал енді мынау қыз келіншектерге айтарым, мен сіздер енді қыз келіншектер болғаннан кейін сіздер сыпайылау болу керек. Сіздер де байқап күліңіздер. Күліңіздер, бірақ байқап. Мысалға біздің енді қазақтар сондай ғой. Бөпесін алып келе береді, баласын жетектеп келеді. Ол концертті көре ме, көрмей ме, жұмыс жоқ оның. Анада ай барам деп қоймайды да ода. Осы Қызылорда жақта ма, бір жақта бір неше түрлі күлетіндер бар ғой. Бір келіншек кішкентай 4 айлық баласымен келді. Концертке біздің концерт. Ана 4 айлық баласы Шаншарды қатты жақсы көреді екен да. Соған түсініп күледі екен да, ол кішкене бөпе. Анандай жерге отырды, анандай жерде отыр. Адам неше түрлі күледі ғой. Ол кісі күлгенде былай шапалақ ұрып күледі екен былай. Басын шайқап тұр. Концерттің ортасында бір сыңсыған баланың қиналып дауысы шығады. Таппадық. Концерт тоқтатып іздеп, сөйтсек жаңа келіншек былай күліп атқан кезде бөпесі түсіп қалған. Еше оның аяғымен мыжиып отыр. Аузын ұстап. Зорған деген тірілтіп алдық ананы. Сондықтан да бөпелеріңізге, балдарыңызға қарап отырыңыз да, былай жүгіріп кетпесін, айтып не ағып. Ва десем, компит, ана, жо болмай барса, ха деп. Ұят емес деп атқаным да. Сосын да қыздар байқамайды да, қыздар сіздер бізге қарап тұрасыздар да, мен байқаймын. Бәрін көріп тұрмын қазір. Кейбір жас қыздар байқамай қалады да, қатты күлген кезде. Байқамай қалады. Соны байқап тұрсаңыздар. Қатты күліп қалғанда мұрны лампочка шығып кетеді. Ұстап атыр, ұстамаңыз.